күтпеген жағдай бар. Негізі жалпы бұндай әңгіме, бұндай мәселе туындайды деп біз ойламаған едік. Ол адамнан да күтпедік. Бірақ бәлкім қазір өзі барлығын түсіндіріп бере жатар, мүмкін оны бізді дұрыс түсінбей қалған шығармыз. Кейбір қатысушылар бәлкім білетін шығар, өйткені ол ақпарат бәлкім сіздерге де жеткен болу керек. Тек қана редакцияға емес. Бүгін таңертең біздің ресми өзіміздің редакциямыздың нөміріне бір сурет келіп жетті. Кеше болған жағдай, кеше кешкісін қателеспесем, кешкі уақытта қатысушылар ол жерде жалғыз болған жоқ, біраз қатысушы болды өздерінің үйреніп қалған үйреншікті тамақтанатын орталықтарында. Сыртта, мейрамхананың сыртқы жағында сурет түсті, түсірілді. Және ол сол мейрамханадағы бір қызметкердің бізге жібергені. Ол қатысушыларға жібергім келмеді, тек қана сіздерге, өйткені бәлкім ол қатысушыларға жіберсем мүлдем басқа жақ түсініп қалады, дұрыс түсінбей қалуы мүмкін деп редакцияға жіберген. Ол жерде нақтылап айтсам, кеше кешкісін қателеспесем Зухра ханым болды, Ақтөре, Хамрақұл, Хуршет және Нұржамал бірге тамақтандыңыздар, е, кеше кешкісін. Мен Нұрсұлтанмен бірге болдым. Хуршет, Нұрға төртеміз. Сол аралықта, сыртта, ол жерде бірден айтайын, Зухра да жоқ, Ақтөре де жоқ, Хуршет те жоқ, бірақ Нұржамал бар. Және қазір суретті барлығымыз бірге көре жатармыз, ол суретте Нұржамал ер жігітпен бірге түскен. Екеуі кездескен болу керек. Мейрамхананың жанында, менің де ол жерде болмағаннан кейін мен түсінбей тұрмын, ол мейрамхананың артыма, алдыма, жаныма, көшеме. Ол жерде Хуршет жоқ. Жоқ, нақтылап алайықшы, қашан болған нәрсе бұл? Кеше кешкісін. Күні кеше кешке. Енді бізге Даяшының айтуы бойынша сіздер сол жерде тамақтанып отырған сәтте Зухра болды деді. Мен содан кейін айтып жатырмын ғой. Зухра, Ақтөре, Хамрақұл, Хуршет, Нұржамал бізге келді. Ал одан кейін немесе дейін немесе сол уақытта Нұржамал мен ер жігіт кездесті деді. Нұржамал, бізде сурет бар. Енді білмеймін, ол дейін болды ма, қайталап айтам, кейін болған сурет пе? Қайырлы күн. Иә. Қайырлы. Бірақ мен подружкаммен кездескем. Ер жігіт қашаннан бері сіздің құрбыңыз? Жоқ, ер жігітпен кездескен жоқпын. Жоқ, осы орайда айта салайын енді, негізі ондай нәрсе болған жоқ, білмеймін. Қандай сурет, не сурет? Андай бірінші сәуір алдау операциясы емес бұндай. Кеше біз тамақтанып отырған кезде Зухра бар. Не болды сол тамақтану барысында? Мен айта кетейін, кеше кешкісін біз Нұржамал екеуміз тамақтануға барған кезде Зухра Нұрсұлтан отыр екен. Сосын төртеміз отырып тамақтанайық деген ой болды бізде. Сөйтті де Нұржамал менің подругам келіп тұр, қазір мега қарай шығып айтайыншы деді де, шығып кетті. Бір жарты сағат 45 минуттардың шамасында келді. Зухра ханым, сіз байқамадыңыз ба бір қызық жағдайларды? Сізге мүмкін сол жердегі қызметкерлер айтпады ма, өйткені сізді жақсы таниды ғой? Әдена ханым, былай болды, біз кешегі ситуация болды ғой эфирде, соған байланысты біз басында Ақтөре, Хамрақұл үшеуміз басқа жерде тамақтанғанбыз. Одан кейін мен Нұрсұлтанмен сөйлесуге сол жерге барған болатын. Сөйтіп отырған кезде Нұржамал мен Хуршет келді, бәріміз бір жерде отырдық. Содан кейін Нұржамал, мен қазір құрбыма барып келейін, мега жақта деді, жақын жерде деді. Сонымен сөйтіп кеткен болатын. Бір кезде қасымызда Хуршет отырғаннан кейін біз Нұрсұлтан екеуміз дұрыстап сөйлесе алмадық негізі. Сіздер үшеуіңіз қалып қалдық? Үшеуіміз қалып қалдық. Сосын Нұржамалға мен отыра бер деп едім, жоқ, мен сөйлесіп келу керекпін қазір срочно деп кеткен болатын. Қанша уақытқа кетті сонда? Жетті, бір жарты сағаттан аса уақыт болды. Біз негізі мынандай ситуация болды да, айтқаным дұрыс па дұрыс емес па, мен Нұрсұлтан екеуміз енді біз сөйлесе алмадық та Хуршеттің көзінше. Ыңғайсыз болды. Ыңғайсыз болды да, содан кейін біз далаға шықтық негізі. Нұрсұлтанмен? Нұрсұлтанмен далаға шығып сөйлесек дедік. Адамдар жоқ жерге. Сөйтіп мен Нұржамал кетіп қалған деп ойлап тұрмыз ғой, біз білмей вообще Нұржамал. Сонымен біз далада тұрған кезде, кіріп келе жатқан кезде уж сөйлесіп болып, сөйтіп қарасам мен Нұржамал мен ер жігітті көрдім. Бірақ та мен
сұрайын дедім, сосын Нұржамал біздің артымыздан кірді біраз уақыттан кейін. Содан кейін құрбыммен сөйлесіп біттім деп, солайына сөйлегеннен кейін мен де андай екеуін ұрысқан қаламанда, может, басқа бір мәселе бойынша не туралы сөйлесіп тұрған білмегеннен кейін қастарына барғанда жоқпын. Содан кейін Хуршетке еш нәрсе айтпадым, мен Нұрсұлтанға да еш нәрсе айтпай қойшы дегем. Мен тағы да айтам, құрбыммен кездестім. Ал Зухра ханым, жарайды енді, сіз бізге бәлкім сенбей отырған шығарсыз, Зухра ханым не көрді? Әлде ол кісі ойдан шығарып отыр ма? Жоқ, тура сол мейрамханадан шыққан кезде бір кісі келіп, қосайық туралы сұраған, үміткер болып келсем деген сияқты. Сен түсініп отырсың ба, мына жерде фото, видео барлығы бар деп айтып жатыр да, оны сен Зухра ханым көрген қалай жоққа шығарып отырсың? Болды ма нәрсе, болды деп айт. Болған жоқ. Сурет көрсек бола ма? Сіздер ортаға келіңіздер, әуелі. Да, нақтылап айта салайыншы, Тена ханым. Я төртеміз отырдық тамақтануға. Мен құрыммен сөйлесуге шығып кеттім. Жоқ, былай айтайық, сен кеше мен сұраған кезде Зухраның көзінше қандай құрбы, мен оны танимын ба деген кезде сен айтқан жоқсың. Қазір нақтылап айта аласың ба, қандай құрбы ол саған? Мен білем ба дегенде сен білмейсің дедің. Бірақ мен сенің құрбыларыңды білемін негізі. Кіммен араласасың, кіммен сөйлесесің, кіммен құрмаласасың, мен барлығын білемін. Сізге сұрақ, кеше Нұржамал құрбыма кеттім деген кезде, сіз шығарып салуға, я болмаса күтіп алуға алдынан шықпадыңыз ба? Жоқ, мен қазір бір айналып келем деді да, оған заказ бере бер деді маған. Сосын мен заказ беріп қалып қойдым. Сол уақытта бір WhatsApp-қа жазып жүрдім, қайдасың, келесің ба, күтейін ба деген кезде, маған бір 10 минут, 15 минут шамасында қазір барам деп айтты. Болды, басқа ештеңе жоқ. Содан кейін келді. Иә, келді. Сосын бірге тамақтандыңыз. Әрине, иә. Сонда нәрсе ол. Нұржамал. Мүмкін құрбыңызбен кездесіп бара жатқан кезде жол жөнекей ер жігітті кездестіріп қалдыңыз ба? Жоқ, ер жігітті мен кеше мүлдем көрген жоқпын. Нұржамал, енді бір емес, бірнеше адам айтып жатыр. Мүмкін сіз қазір енді Хуршеттен ыңғайсыздан қысылып тұрған шығарсыз, бірақ барды бар деп айту керек сияқты. Ер жігіт. Мүмкін сіз сыртқа шығарып бір нәрсені айтқыңыз келді ме екен? Кездесу болған жоқ, Диана ханым. Айтып отыр ғой. Енді бәлкім қазір сурет видеоны көрсеткеннен кейін екі жақта мойындай жатар. Бірақ ол кезде тым кеш болып кетпесін, өйткені Хуршет әлі де екі ойлы. Мейрамханадан шыққаннан кейін бір бала келіп қосайық туралы сұрадым. Сұрады ғой. Сол жігіт енді ұқсап кеткен шығар деп тұрмын, ер жігітке. Зухра ханым, сіз нақты сенімдісіз, ол ер жігіт. Я, Диана ханым, Нұржамал ренжіме, бірақ та мен сендер ұрысқандарын қалап тұрған жоқпын. Просто мен не көрдім, сол соны айтып жатырмын. И Нұрсұлтанға айттым, Нұрсұлтан тоқташы, ер жігіт тұр деп. Ол да тоқтап қалды да, екеміз қарап тұрдық біраз бақылап. Екеуі кәдімгідей сөйлесіп тұрды. Ер жігітті мен мың адамның ішінен бәрі білемін, оның походкасы, денесі барлығын білеміз ғой. Сол мейрамхананың жақын жерінде ме? Тура алдында біз кіре беретін жерде, сәл ары қарай парковка жақта тұрды екеуі сөйлесіп. Содан кейін біз қарап тұрдық, мен біраз барайын ба, бармайын ба деп тұрдым қасына барып. Е, ер жігіт қалайсың деп айтайын дедім да. Содан кейін, может, жаңа Нұржамал құрбыма кеттім деп кетті. Содан кейін ыңғайсыз болып қала ма дедім да. Қойшы, жарайды, мен жұмысым емес қой дедім да, Нұрсұлтанға айттым, жүр кірейік дедім да. Ал бірақ бүгін сіз Нұржамалға да ер жігітке еш нәрсе айтпадыңыз ба эфирге дейін? Ештеңке айтпадым, өйткені ыңғайсыз ситуация тудырғым келді. Диана ханым, ер жігіт, ер азаматсың ғой, сондай кездесу болды ма? Ер жігіт ретінде айтшы, нақты. Жарайды, қыз кездескен жоқпын деп жатыр, сен де айтып жатсың, бірақ нақты видео фото бар деп айтып жатыр. Кездесу болған жоқ? Жоқ, мен ер жігіттен сұрап отырмын. Бізде жарнама, Хуршет, жарнамадан кейін сізге арнайы түрде бізге сол қызметкерлердің жіберген суретін сіздерге көрсетеміз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралды, ортада Хуршет және Нұржамал. Таңертең бізге жеткен ақпарат дерек бойынша, қайталап айтам, бәлкім естімеген көрермен, түсінбеген қатысушылар бар болса, келіп жеткен сурет бойынша күні кеше кешкі ас барысында Нұржамал мен ер жігіт сол мейрамхананың сыртында кездесіп сөйлескен деседі. Дәл сол мейрамхана қатысушылар беске жаттап алған, беске білетін, қызметкерлерді танитын, дәл солай қызметкерлер де сіздерді беске біледі, қай жерде отырғандарыңызды жақсы біледі. Енді кездессеңіздер де білмеймін ғой, енді қандай мақсатпен кездестіңіздер, сәл басқа жерде кездесу керек пе еді, әлде жасырмай кездесу керек пе еді?
Жоқ, жаңа Зухра, Диана ханым айта кетейінші. Зухра айтып отыр ғой, енді көріп қалдым сырттан ер жігітті. Нақты походкасында, былай түрк келбетінде сипатында барлығын білемін ғой, нақты ер жігіт деп. Үстінде қандай киім болды мысалы? Айтып бере аласың ба? Үстінде куртка болды, қысқа лағы киген. Бірақ мен цивмен кішкене памятім нашарлау болғаннан кейін не именно болған білмеймін. Курткасымен әйтеуір. Ну, ер жігіт сен екеніңді мен нақты білемін, өйткені мен қалай мен өз көзіммен көрген затты, мен көрген адамдарды. Просто мынандай ыңғайсыз жағдай болды да, Хуршет кіргеннен кейін де қайта-қайта сұрап отырды точно. И Нұржамалдың түрі бір түрлі болды да, бір кетіп баратқан кезде де. Бірақ сол кезде сіз мейрамхананың ішіне кіріп неге айтпадыңыз? Сыртта екеуі тұр, Хуршет жай шама. Екеуі әлде кездеспеді жұмыс бойынша ма? Бәлкім бір жарнама, түсірілім, бір нәрсе бойынша ма деген. Диана ханым, бұл туралы қысқа куртка деп отырсың ғой, мен қысқа куртка киген жоқ, мен ұзын курткада жүрдім. Мен мысалы үйде болдым ол кезде. Диана ханым айтып кетсе ғой. Айдана Ізбасар мырза. Негізінде ер жігіт енді жақын досымсың ғой, бірақ енді негізі мен жұмыс жасайтын жерге кешке таман ер жігіт досым маған келеді. Кешке таман отырып екеуміз ара сырласа алмайтынбыз, бірақ сол бір уақыттар мен примерно сағат 9-дың шамасы ғой деймін. Қайдасың деп WhatsApp желісін жаздым. Содан кейін бұл жаңағы тамақ ішетін жердің мекен жайын айтты маған. Мен осы жерден қазір ұшақтан бері келемін деп. Бірақ енді мен білмеймін, мен мүмкін сен кездестің ба, кездеспедің ба, досыммен не шындықты айтқаның дұрыс деп ойлаймын. Сол суши орталық. Соның атын айтты ма? Сол мекен жайда. Бұл кісілер де сол жерде отырды ғой. Жоқ, негізі мен айтып кетсем ба, Диана ханым, жалпы кеше менің историяны көрген адамдар болса, ер жігіт негізі бізбен отты. Осы жерде жандос болды мен. Сағат нешеде? Сағат бір 19-дан жар, 9 жарым ба, сондай уақыт па. Мен өткен сол уақытта история салдым. Сосын сол жерде бәріміз бірге не ужин іштік. Нұржамал нақты нешеде жоқ болып кетті? Сол 10-10 жарым ба, 10-дар білмеймін нақты уақытын, 10-10 жарымдардың кезін негізі Зухра дұрыс. Жоқ, негізі Диана ханым былай айтсам болады да, Зухра ханымға егер сырттан көрген адам екен, бөтен адам емеспіз ғой, бәрін бір жерде отқан адамдарымыз, жалпы айтуға болатын еді. Нұржамал, ер жігіт, не істеп тұрсыңдар сендер ол жерде? Сендер сыртта кездесесіңдер ма? Мысалы, мен де өзім көретін болсам, мен де айтатын едім, мысалы, Нұржамалмен басқа біреу кездесіп тұрса, или басқа қызбен басқа жерде кездесіп тұрсам, айтатын едім, не істеп тұрсыңдар сендер мына жерде? Кездесетін болсаңдар, басқа жерде кездесіңдер. Мейрамхананың алдында бір ұят емес пе? Адамдар көреді деген сияқты әңгіме болу керек қой ол жерде. Мына жерде миға сыймайды андай әңгіме. Жоқ, Асылбек, андай басқа жерде кездесіңдер деген дұрыс болмас енді. Бірақ негізі Диана ханым, мен былай ойлаймын да енді, біріншіден иә, әрине кіргеннен кейін, немесе сол жерде егерде ер жігітті, Нұржамалды көріп тұрғаннан кейін қастарына келсе болар еді. Және де ер жігіт пен Зухраның арақатынасын біз өте жақсы білеміз ғой. Сондай бір достық арақатынас араларында бар. Бүгін таңертең келгеннен кейін ер жігіттен сұрауға болар еді. Ер жігіт, сен кеше сол жақта болдың ба? Мен сені көрген едім ғой. Не жайлы сөйлестіңдер? Если что, маған айтып қой дегендей, ол ақпарат келіп жеткенше бәлкім бұл тақырыптың барлығын өздеріңіз шешуге болатын еді. Диана ханым, бұл жерде мынандай ситуация болды да, басында Нұржамал сұранып, жаңа мен қазір құрма барам да келем деді, заказ бере бер деді. Біз барлығымыз сөйлесіп отырғаннан кейін, ладно деп қошайды, тез-тез келесің ба, мен барайын ба бірге деп еді. Жоқ, мен қазір барам да, бір зат аламын да келем деді. Сонымен бір түрлі болып шықты, мен түрінен байқадым. Одан кейін кірген кезде жаңа біз көріп қалдық қой, сол кезде мен барайын дедім да, и былай айтсам, бір шикілікті сездім да, что-то не то екен. И өздері шешіп алсын дедім, өйткені мен орталарына кіріспей, и бүгінгі тақырыпты мен қозғамас едім, егер бұл тақырып өзі қозғалып жатпаса, айтпас та едім. Өздері решать ететін зат негізі бұл. Неге Нұржамал, сен неге үндемей отырсың? Ол реально болды ғой. Реально сендер сөйлесіп тұрдыңдар ғой. Жоқ, Диана ханым, кешіріңізші, мен мынандай нәрсені түсінбеймін да, бұл тақырыпты қозғамаса мен оны айтпаушы едім дейді. А негізі бұл қозғалатындай тақырып қой негізінен. Ер жігіт пен Нұржамалдың арасында осыған дейін арақатынас болды, махаббат болды. Сонда сыр сақтап жүре береміз ба онда, менің досым, құрбым дегендей? Ол жерде емес қой. Айта кетсем бола ма, негізі құрмет қатысушылар, ол жерде мысалы мен де көрсем де бір барып жеткізіп, ана жерде мысалы төбелес болып кетуі мүмкін. Білмейсіңдер сендер не болады. Зухра бар, Хуршетке айтса, далада ер жігіт тұрса, жарайды шықты ал, екеуі төбелесті ал, не болды бір бірімен? Оданша ол Зухра ойлады, кім Нұржамал өзі келіп айтады деп. Бірақ сен Нұржамал айтпадың өзің. Егер сен, мүмкін былай айтуға да болады, мысалы мен келе жатырмын, ер жігіт кездестіріп қалдым. Иә, дәл солай айтса. Ер жігіт маған былай деді, қазір сырттан біреу-міреу көріп қойса, Хуршет жаман ойлап қалма, мен сізге адалмын деген сияқты, солай айтсаң бәрі дұрыс болып кетеді. Қазір бар ғой, кімге сенерімді де, я сенбесімді білмей отырмын. Былай дейікші, қазір сурет видео шықса, мен саған тағы айтамын. Поздно болады. Лучше қазір мойында кездесу болды ма, болмады ма? Иә. Суретті көрсетпес бұрын Хуршетке жауап берсеңіз, ер жігітпен кездескеннен кейін мен саған тағы да айтамын, поздно болады барлығы.
Мен жігітпен кездескен жоқпын. Диана ханым, мен айтып жүрсем болады ма? Кеше мен ержігітке бір өтініш айтқан едім. Эфирден кейін мен бір жұмыстармен бір жерге барып келуге. Сол кезде мен ержігітте маған сол жерге жаңағы орталыққа бара, кафеге баратын айтқан, тура осы сіздер айтып атқан жерлерді, сол жақта екенін, кешігетінін және де сосын ержігіт, сен бұл жерде әдейісте отырған сияқтысың. Сен өз осы күнге дейін сенен сырт көзден былай әңгімеңнен байқап жүрдік. Нұрка мен осы Хуршеттің арасы сен шынайы болады деп ойлаған жоқсың. Шынайылық арасында тойға дейін ара қатынасқа бара жатқаннан кейін сен уже қайтадан Нұркаға ойын кетіп ұмытпағаныңды білдіріп, мына жерде өзің әдейіге сен артынан барып осындай жағдай айырылысатын жағдайға дейін істеп жүрсің. Жоқ, мен алдыңғы эфир бойы қақсап айтып келе жатырмын ғой. Жалпы бұл екі жұптың арасында мен түсуге, болмаса кек сақтауға, болмаса бір іштарлық көрсетуге уақытым жоқ. Мен өз үміткерімді күтіп отқан адаммын. Ондай жаман пейілді болмаңыздар. Жоқ, бұл жерде енді Нұрка, сен біліп отырсың ғой, қазір Хуршет екеуінің орталарын қандай деңгейге өсіп бара жатқанын. Өтіріктің арты бір тұтам. Осы жерде отырған адамдар өтірік айтып, қандай мақсатта деп ойлайсың? Сен өзіңнің жақсы көретін адамыңды қазір бар ғой, қиянатқа тастап жатсың. Қазір мойындамасаң, сен қазір отырып, екеуіңде мысалы шын болса я, либо болмаса шырылда бос жерде өзің шындықтарыңды айтатын едіңдер. Екеуіңде спокойно, жай барақат отырсыңдар да, бұл жерде мойындаңдар. Не үшін? Бұл жерде Зухраны тығып атсыңдар басқаны. Бұл жерде кінәлі ержігіт пен Нұрка ғана болды. Ол көрген адамдардан сұрай бермеңіздер. Жоқ, мына жерде кінәлі негіз ержігіт сияқты, ержігіттің ойластырған сияқты. Себебі қараңыздар, ержігіттен сұрайды, ізбасар сұрайды, қайдасың? Адресті айтады, со жақтың. Қазір ғана Нона сұрайды, ол да со жақта айтады. Егер де ержігіт бар, білдірмей кездесетін болса, бұл айтпайтын еді. Қаяқта тұрған, мен қалан шетіндемін, Леонса на шетіндемін деп айта салады. Ержігіт айтты, Нұркаға ешкімге айтпаймыз, әшін просто бірден айтамын деген шығар. А Нұрка сон алдан. Нұржамал, тағы да қайталап айтам, бәлкім көптеген көрермендер түсінбей отырған шығар. Не үшін егер сурет видео бар болса, неге көрсетпей жатыр деген сияқты. Бар, бірақ біздің көрсетпей отырғандағы мақсатымыз, сіздер тойға дейін жақындаған жұпсыздар, иә? Әне міне дегенше тойдың күні ауылы алыс емес. Қазір осы сурет шыққаннан кейін Хуршеттің ойы, Хуршеттің ата-анасының ойы өзгеріп кетпесінші деген мақсатпен бірінші сұрақтың барлығын сізге және ержігітке қойып жатырмыз. Бірақ сіздер әлі де жоққа шығарып жатырсыздар. Егер шынымен де ержігіт сізді сыртқа шақырған болса, әңгімелесуге шақырған болса, неге солай айта салмайсыз, барды бар деп? Бұл жерде сіздің басыңызды ешкім ол шындық үшін алмайды. Қазір сіз өзіңіздің сүйген адамыңыз Хуршеттің көңілін қалдырасыз. Өтірік айтқан адам ретінде. Ал ержігітпен кездескен Нұржамал, демек екеуінің арасы сезімдер өшпеген, онда Нұржамал тағы да тойдан қашайын деп жатыр, ержігітпен әдейі ойластырып жүр бұның барлығын деген қауесет сізге жақсы ма тарағаны? Енді мен де ойлаймын, кездейсоқ жағдай емес, ізбасар мырзаға әдейі осы мейрамханаға бара жатырмын деп айтқаны және дәл сол мейрамхананың жанында қалайша сіздер кездесіп қаласыздар. Диана ханым, негізінде ержігіт білмей қалды, мен қазір айтатынды, бірақ енді жігітше болсын деп отырмын. Негізі мойындаған дұрыс сияқты, мына тәтті жұптың ортасына түсіп, ол мүмкін есі кеткен адам сөйтіп шығар деп ойлаймын. Де мен енді бір жігітше өзімнің досымды қорғап жатқан жоқ. Бірақ мен жаңағы енді күнделікті екеуміз хабарласса, қай жақтасың деп жазған, бұл білмей қалды ғой деймін. Осы сол мекен жайды айтып қалды, сол жақтан кәне сен жаққа барамын дей қалды. Ертең бұл тақырып қозғалатынын білмей қалды бұл. Негізі біздің редактор Альмира Нұржамал, енді айта салайын, эфирге дейін өзіңізбен сөйлесті. Хуршеттен бөлек өзіңізді алып кетіп, сізден барлығын сұрадым. Мүмкін бұл тақырып эфирге де шықпайтын еді, егер сәл сол жерде өзіңіз бір Хуршетке деген сыйластығыңыз ретінде айтып, барлығын түсіндірсеңіз, онда бәлкім біз сол жерде шешіп тастайтын едік. Бірақ өзіңіз жоқ деп, ол кезде енді Нұржамал суреттің барын білмеді, жай ғана сұрақ астына алды. Осындай жағдай болып жатыр, шын ба, өтірік пе деген кезде Нұржамал жоқ, олай емес, мен құрбыммен кездестім деп алып қашты әңгімеден. Иә, шынымен де құрбыммен кездестім және де бәрі айтып жатыр. Сіз құрбыңыздың есімін де айтпадыңыз ғой осы уақытқа дейін. Қай құрбы екенін тіпті. Оны ешкім танымайды бізді. Диана ханым, айтсам ба? Айта салайыншы, бәрі бір адресті айтып жатыр да. Мүмкін ол да сол кезде сол жаққа барған шығар, мен білмеймін ғой, көрген жоқпын мен. Жоқ, Нұржамал, мен көзбен көріп тұрмын ғой. Сен қазір түріңнен ақ белгілі болып тұр, сен бірдеңкені бүлдіргенің. Әйтпесе сен қазір спокойно шырылдап мына жерде, жоқ мен кездескен жоқпын, қандай сурет болса да мен дәлелдеп беремін ондай емес екен деп, сен қазір уже өзіңнің сөзіңнен өтірігің шығатынын біліп қорқып отырсың да. Оданша сен қазір Хуршет саған конкретно айтып тұр ғой, егер қазір сурет шықса, мен барлығын үзілді кесілді тоқтатамын деп отыр. Сен неужели өзіңнің ара қатынасыңды Хуршетпен сақтап қалғың келмейді? Оған
Шындықты айта сал, мен көзіммен көрім, қазір бәрі ол шығады. Құрбосқа сен жаман бұққаласың. Былай дейікші, сол уақытта ержігіт сен негізі ізбасарға жазып жүрсің ғой, адрес бардың ба, қай уақыттың кезінде? Қазір бұл нәрсені айтсам, бір өтірік айтқан сияқты, сылтау айтқан адам сияқты болып көрініп қалуы мүмкін. Сол адрестің төңірегінде менің бөлем тұрады. Сенбесеңіздер, барып тексеріп көрсеңіздер болады. Хуршет, онда мен сізден сұрайын. Енді екі жақ мойындамай жатыр ғой, суретті көрсетейік пе? Сіз оны қалайсыз ба? Иә. Нақты сенімдісіз? Қазір көрсетеміз ол суретті. Иә. Көргім де келіп тұр. Жақыннан көрсе болады, көзім көрмейді. Онда экранға суретті шығарсақ. Бұл алыстан түсірілген сурет. Келесі сурет. Міне жақыннан түскен сурет. Енді бұл қалайша ержігіт емес деп айтасыздар? Нұржамалдың көзінен бірден еріксіз жас төгілді. Нұржамал, бұл ер жігіт пе? Әлде ер жігіт емес пе? Әлде өтіп кетіп бара жатып кездесіп қалдыңыздар ма? Қалай болды соны айтатын сәт келіп жеткен сияқты, Нұржамал? Ол біз үшін емес, Хуршет үшін маңызды. Мен қазір ештеңке айтқым келіп тұрған жоқ. Сонда мен вообще түсініп отқан жоқпын, Диана ханым, расымен. Сонда менің ата-анаммен танысып, сенмен саған деген өмірім арнау, сон барлығы ойыншық болса, сонда осы уақытқа дейін? Сен сонда ойнатып келдің бе осы уақытқа дейін? Онда не үшін кездестің? Сен жігіт ретінде не үшін жоққа шығардың жаңа? Ержігіт. Ержігіт, суреттегі сіз ғой. Сіз Нұржамалды сыртқа шақырдыңыз ба? Әлде әлі сезіміңіз бар ма? Сүреттемен. Не жайлы сөйлескіңіз келді Нұржамалмен? Нұржамал өзі енді кездесу болған жоқ деп айтқаннан кейін мен оны жоқ болды деп құптағым келген жоқ та. Иә, суретте мен Нұржамал мойындап отыр. Не үшін сізді сыртқа шақырды? Жауап беріңізші. Не айтқысы келді? Сезімін білдірді ме, тойға кедергі болғысы келді ме, ортаға түскісі келді ме? Сезім бар ма? Ешқандай сезім жоқ. Онда не? Я, кездестік. Кездесуге мен шақырдым. Сіз? Я. Осындай адрес деп жаз жердім. Келді, сыртқа шық деді. Бірақ қазір ештеңке айтқым келіп тұрған жоқ. Ақталып жатқан сияқты болып қаламын просто. Диана хан, мен айтайыншы. Мен жаңа енді мына сурет шықпай, екеуі... Сенбедіңіз? Сенбедім. Мен ойладым да, соңына шейін, бірінші бүгін апрель, никому не верь деген сияқты бір алдым. Жоқ, бірден көрермендер де бәлкім ойлап жатқан шығар, бұл ешқандай да пранк емес. Бірінші сәуірге біздің түк қатысымыз жоқ. Бірден айтамыз, қалай бізге келді, бірден бағдарламаны содан бастап жатырмыз. Көзіміз жеткеннен кейін, енді одан кейін эфир барысында Зухра ханым айтқаннан кейін, онда бұл нақты шын екен деп бізде түсіндік. Және де айтайын дегенім, Нұржамал, енді сен үндемеген сайын сен қазір батып бара жатсың қазір. Лучше сен қалай бар, барлығын солай айт. Диана хан, мен де осы сөзге қосылғым келіп отыр да. Нұрка, егер
негізі кездесуге өз бірінші шақырдым деп тұр ғой, значит, бір өзіндік себебі бар деп ойлаймын. Қандай себеп болсын, болмасын бар ғой, ер жігітпен тимбол басқа шаруа ма, клип па, оны өзі кездескені маған айтпаған өзі бір қателік. Бұл жерде айта салайыншы, Нурка, басында енді ладан жасырып отырсың, бір-біріңді жауып отырдыңдар. Егер де сен айтасың, қазір мен ақталғандай боламын дейсің. Егер де оның себебі жай ғана нәрсе болатын болса, сен кеше ғана айта салатын едің. Бірақ өкінішке орай бұл жерде жай ғана емес, орталарындағы әңгіме. Сол үшін сен кеше даже мойындағанда жоқсың, айта салған жоқсың. Знаешь, сенің осы күнге дейін ешқандай сыйластығың да болмаған ба сонда Хуршетке? Ата-аналар қалай барлығын аттап өтіп, оны еще жасырып, халықтың алдында, Хуршеттің алдында, одан кейін қалай сенімін ақтайым деп ойлайсың? Қазір сен айтпасаң өте кеш болады. Бағаналарына жасырдың бәріміз көз жұмдық. Енді оның себебін айтпаймын дейсің? Бұл болып жатқан нәрселердің бәрі менің Хуршетке сезімім жоқ деген сөз емес. Және де оның... Қалай түсінуге болады жоқ деген нәрсе емес? Сен түсінесің бе бұрын? Қалай айтады, экс жұбың ғой сенің ол? Иә, дәл солай, экс жұбы. Нұржамал, саған сұрақ қойсам болады ма? Негізі енді кеше шақырдым деп отырсың ғой. Осыған дейін ер жігіт бердім, сіздер байланыста болдыңыздар ма? Өте орынды сұрақ. Және бұл бірінші кездесу ме? Хуршетпен жұп болғалы? Иә. Ал оған дейін хат алмасу, сөйлесу сіздерде болып жүрді ме? Жоқ. Ондай болған жоқ. Жоқ, неғып ойланып жауап беру отсын сен, ендай жерде қазір? Нақты, по факту айтсыш? Диана хан. Диана хан, сұрақ қойсам бола ма? Нандай сұрақ болып тұрды. Нұрка, сен мысалы қазір бәрін бүйтіп жасырып отсын, айтпаймын, ақталғым келмейді деп жатсың ғой. Ақталғым келмеген себебі мен ойлап тұрмын да, бұл жерде отношения туралы әңгіме болды ма? Ер жігіт екеуінде сезім туралы. Саған сен оған сезім білдірдің ба, ол саған осы жерде намектап жүрді ма, шо сен айтпай отсын, басында алып қашып жатсын да мына жерде, сыртта көріп отқан ата-анаң не ойлайды деген сияқты. Мен сені қанша танимын, сен негізінде бір шындық, өтірік, жалған бір нәрсе болса, сен шырылдап жүретін қызсың, и отношенияның ішінде шырылдайтын қызсың да, ал мына жерде подозрительно сен үндемей отырсың. Бұл жерде мен қатысушылар түсінбей отыр, неге жылап отқан қызға барлықтарыңыз жауап кеттіңіздер? Бұл кездесу көзге шөп салу емес қой, просто реклама жайлы, бір видео жайлы бұмаш сөйлескен шығар. Жандос, сен түсінесің ба, бұл экс жұбы бұрын сүйіктісі былай айтқанда, қандай ол жұмыс ол, осы уақытқа дейін сөйлеспеген, араласпаған адаммен бір күнде не шеше алады? Енді просто екеуі де бір тұлға ғой, просто әсі түсіп қалған шығар, енді бір-бірімен бір кездесіп қалған шығар, бұл жерде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын мен. Бүйтіп өзіңнің жұбың ғой, өйтіп қатты давить етпей ақ қой. Жоқ жоқ, Диана ханым, былай айтайыншы, бізде жарнама, Хуршет, жарнама кезінде бәлкім бізге мойындай алмай отырған затты Хуршет сізге ағынан жарылып түсіндіріп беретін шығар. Нұржамал, бізде жарнама. Қосылайық жобасы, қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада біздің жұп Хуршет және Нұржамал. Кеше кешкі уақытта Нұржамал ер жігітті, немесе ер жігіт Нұржамалды кездесуге шақырып, 15-20 немесе 30 минуттай өздерінің айтуы бойынша әңгімелескен екен сыртта мейрамхананың. Ал мейрамхананың ішінде Нұржамалдың жұбы, қазіргі жұбы күтіп отырған. Жарнама кезінде енді Хуршет жақындағанын көрдім, бірақ Нұржамал еш нәрсе айтпады, сыртқа шығып кетті. Диана ханым, ер жігітке айтайыншы, ер жігіт, ен Нұржамал, сендердің қазіргі жауаптарың бір мардымсыз болып жатыр да? Мұрындарының астынан не айтып жатқандарыңды адам түсінбей жатыр да? Как раз сен ақталмайым дейсің, как раз осы сәт саған ақталатын сәт. Қаз бүкіл халықтың алдында екеуің бір жасырын кездесіп, жасырын бір бұрыннан бері Хуршеттің сыртынан бір кездесулер бол жатқан сияқты көрініп жатыр. Егер бір действительно тұрмайтын, ондайға тұрмайтын бір әңгіме болса, осы жерде айт, ақтал, өзіңнің шындығыңды айт. Не үшін екеулерің кездесулерің вообще мүмкін? Диана ханым, мен айтайыншы, енді бағана бері бақылап отырмыз ғой, сөре шыққанға дейін, шыққаннан кейін сөздердің барлығын. Мен ойлап отырмын, бұл Нұржамал мен ер жігіттің ұйымдастырған дүниесі деп ойлаймын. Өйткені сурет көргеннен кейінде Нұржамалдың мен ештеңе айтпаймын дегені, ер жігіт ізбасарға қай адресте жүргенін айтқаны,
және де ресторанның сыртында именно Хуршетпен бірге отырып барып кездесуге шыққаны, бұның барлығы бір кездейсоқтық емес, бұл жай ғана бір өздерінің құрастырған стратегиясы деп ойлап отырмын. Не үшін? Не мақсатпен? Осындай бір эфирде бірдеңе талқылағаны керек болды ма, әлде бір қызық нәрсе шығару керек болды ма, мүмкін содан деп ойлаймын. Ну чен сен сарапшы пікір жақсы айтады, өте орынды айтады деген сайын қазір артық кетіп бара жатсың. Ешқандай ұйымдастыру деген нәрсеге мен құмарым да жоқ, ондай нәрсеге вообще мен тәбетім де жоқ шыны керек. Жоқ, енді қара, жасырын кездескісі келетін адам, ол неге басқа уақыт таппай қалдыңдар ма кездесетін? Екеуі именно тамақ ішіп отқан жерде кездесуге шақыру, бұл қалай болсын? Не деген логика? Жоқ, Нұрсұлтанға айтайыншы, Нұрсұлтан негізі Хуршет пен Нұржамал, менің білуімше, мен стористарында бақылаймын, әңгімелерінде сен жақсы араласам да, негізі бұлар всегда бірге жүреді. Всегда бірге жүреді олар. Ұйықтайтын кезде ғана үйіне барып тастайды, сол кезде ғана өзінің үйінде ұйықтайтын шығар, а так олар почти бірге. Сондықтан қай кезде енді ол просто алдап шығып кетіп тұр. Жаңағы сұрағыма жауап бермеді. Ержігіт жарайды, Нұржамал бір нәрседен қорқып отыр. Сен жауап берші, не үшін сен кездестің Нұржамалмен? Сізді қалай шақырды? Сіз өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, мені шақырды, сол жақтан болды ұсыныс деп. Нұржамал айтпай шатасып кетті ғой, кім айтты өзі? Сізді қалай хабарласты ма, қоңырау шалды ма, WhatsApp желісінен шақырды ма? WhatsApp-қа жазды. Кездесейік деп. Иә. Yeah. Нұрка, не үшін? Не мақсатпен? Диана хан. Диана ханым айтсын. Индира ханым. Сөз айтсыншы. Жарай. Диана ханым жайын мүшін айтып отыр ғой, бір эфир үшін талқылау керек мәселе мен ойлаймын. Прям олай емес деп, себебі ол үшін жылап тұрып олай үйтіп кетпейді. Және де енді Ержігіт жасырып отқан жоқ, Ержігіт мысалы жаңағы ізбасарға барлығын не үшін жасырады, себебі Нұрка өзі шақырған ғой. И сол кезде ізбасар солай сұраққан кезде Ержігіт айтты, иә мен осындай адрестам деді. Себебі кейін чтоб Ержігіттен көрмейтін, Ержігіт бар жерде мен ойлаймын наоборот ақталғандай сияқты, сол кезде де шындығын айтып барлығын өз адресін өзің қайда екен шындығын, иә шындығын айтты. Нұрка оны шақырды, бол не үшін шақырады? Сіз білетін шығарсыз, Нұржамал айтқысы келмейді. Нұржамал айтқысы келмейді, Нұржамал саған айтарым мынауда, және сен до конца уже поздно болады деді, уже бір поздно болды, фото шықты дәлдеп нақты шындығын айтпан. Енді тағы да одан сайын екесе батып, екесе поздно болмай тұрған кезде өз шындығын айтсай осы жерде. Иә, Нұржамал, уақыт жоқ. Қазір айтыңыз. Мен кездесуге шақырдым, мен Инстаграм Хуршетте бар. Инстаграмнан жазсам, Палевна болады дедім, WhatsApp-тан жаздым. Не үшін? Мен енді... Мен тұрмысқа шығайын деп отқан қызбын да. Мен Хуршетті қатты жақсы көрем, мойындайым. Бірақ Ержігітті кеше шақырғаным рас. Бұрынғы сезім қайтадан ашылып, ондай ештеңке емес ол. Енді не, Нұрка, айтыңызшы, не үшін? Бір затыңызды бергіңіз келді ме, алқаңызды қайтарғыңыз келді ме, не үшін? Бұрын білесіздер, Ержік текем жұп болған кезде, тойға дейін барған жоқ әкемнің қарсылығымен. Иә. Бірақ ол жерде әкемнің қарсылығы ғана емес, менің де қарсылығым болды да. Бірақ мен оны айтқан жоқпын, мен барлық шындығымды... Менің жолымда еш нәрсе тұрмасыншы, мен тұрмысқа шығайын деп жатқан қызбын, маған ешкімнің реніші болмасыншы, барлық шындықты осы жерде айтып тастайыншы дедім да. Ержігітті шақырдым, сол нәрсені мойындағым келді. Барлығын сол жерде қалай болғанын, ол жерде менің де... Қаншалықты маңызды қазір ол нәрсенің? Не үшін оны сен айтып жатсың қазір келіп? Не үшін болған, оған да қазір не керегі бар, саған да не керегі бар? Сен маған тұрмысқа шығайын деп, мен саған үйленейін деп жатқан адам емеспін ба? Бірақ ол менің жерімде тұр, түсінесің ба? Хуршет, мен саған былай деп айтайын енді. Эмоцияға беріліп жатыр ғой Нұржамал. Не айтты сізге? Ақиқат бетіне қалқып шықты ғой енді. Иә, WhatsApp-қа жазды, кездесейік деді. Басында не себеппен деп сұрадым мен енді, екеуі жұп болып жүргеннен кейін мен жаңа қайталап айтамын, тағы да араларына түсіп кеткен сияқты болып, болмаса ертеңгі күні тағы да бір жаңа ночан айтпақшы бір әдейі істеп жүрген нәрсе сияқты болып көрінгім келген жоқ мен. Не себеппен дедім, маңызды бір сөйлесетін мәселе бар деді, келіңізші деді, сол адресті жазды. Енді адами тұрғыдан сыйластықпен бардым.
дұрыс айтып отыр. Негізі не қаншалықты маңызды деп отырсың ғой, просто қыз өзін кінәлі сезім қалған. Мен кеше кездесуде түсіндім да. Жалпы енді қандай жағынан кінәлі сезім қалды? Я, мен тойға дейін бара алмай қалды, ата-анасының батасы болмады деген сияқты. Кейінірек түсіндік қой, енді ол ата-анасы ғана емес, жалпы өткен бір эфирлерде Диана ханым өзіңіз білесіз, сіз өзіңіз де айтқан болатынсыз. Онда сен ержігіттің ата-анасын Тараздан алдыртпай осы ортаға келіп, нақты өзіңде қарсылығың бар екенін айтуың керек еді деген сияқты. Иә, сол мәселелердің барлығын мен айттым, что менде пайда болған нәрсемен бірінші орында, екінші менің айолы анымды сонау Тараздан әуре қып шақырғанын, бұның барлығы өте бір ойнатылған дүние екенін мен өзіне айттым. Сол мәселеде біз сөйлесіп, барынша сабырмен сөйлесіп, барлығын дұрыс шешкен. Демек, Нұржамал өзі сізге тұрмысқа шыққысы келмеді және тойдан қашты. Соны кеше сізге айтып, алдағы жолында сіздің ренішіңіз, өкпеңіз болмасын деп, соның барлығынан жеңілдегісі келді ме? Дәл өзі, дәл солай. Диана ханым, айтып кетсем болады ма, тағы толықтырып ержігіт. Негізінде енді ержігіт жақын досым ғой. Осы кезге дейін енді мен қатысушы болып жүргелі бері досымның екі сөзінің аузын бірінде кейде бір екеуміз енді бір жеке сырласып қалатын кездер болатын. Сол кезде бір аузынан Нұржамалдың кейде бір ілініп қалып, сондай бір Нұржамал жайлы бір тақырыптар болып қалатын кездер болған негізі. Мен іште бір кейде бір қынжылатын, бірақ досымның ше бетіне саған айтуға кішкене бір датылым батпай, енді бұл жұпты да мен қолдаймын негізінде. Келгелі бір бұл жұпты қолдаймын. Әр қайын екеуін бір суретке түсіріп, екеуінің кәдімгі сүйсіне қараймын. Мына жаққа келгенде жеке екеуміз кездесу сырлап жүрген кезде, дос болып аралас жүрген кезде, сен де бір кейде бір ортасына бір Нұржамалды бір ілік қап, мынаны екеуі жұп осындай бір көре маған сияқты, болмаса бір ішінде бұл жігіттің ішінде де бір не қалып кеткен болған, ыза қалып кеткен болды. Бірақ сол кезде мен сол кезде бір мүмкін мен қателігім болды ма, дос не қыласың, ол екі жұптың ортасына түсіп деп айтпаған кезі менің қатем болып тұр, Диана ханым, бұл жерде. Жазбасын, сіздің кім қателігің жоқ. Иә, Диана ханым, келісемін сіздің сөзіңізге. Мен алдыңғы эфирлерде айттым ғой, жалпы негізі ешқандай ренішім жоқ, болды жібердім деп айтқан болатын, нақты нүктесін қойып тұрып, қалың нүктесін қойып тұрып. Бірақ дегенмен мына бір көкейде бір реніштен бөлек бір көңіл қалу болмаса, әттегенай, неге ондай іс-әрекеттер болды екен менің тарапыма деген нәрсе сияқты. Қалып кеткен дүние бар негізі, мойындаймын ол нәрсені. Енді сол нәрсені енді осы бір ортада жүргеннен кейін Нұржамалда мен амандаспаймын да, сөйлеспеймін да. Хуршетке аман саулығым түзу дұрыс қой, тек саған амандасам болды. Сол нәрселердің барлығын байқағаннан кейін мүмкін өзін кінәлі сезініп, түсінетін нәрсені түсініп, содан кейін кездесуге шақырған мен кеше түсіндім жалпы. Хуршет, сізге сұрақ, сіз осы шындықты білдіңіз бе? Нұржамал өзі тұрмысқа шықпауға ниетті екенін. Сол кезде өзі тойдан қашқанын. Иә, айтты маған. Білдіңіз. Демек, сіз бұл әңгімені білесіз. Білем, бұл әңгімені білем, бірақ маған қазіргі. Онда кешірім сұраймын, Нұржамал, сізге тікелей нақты сұрақ. Егер Хуршет бұл әңгімеден хабардар болса, сіз осы бір арадағы үлкен кикілжіңді бұзғыңыз келген болса, неге үшеуіңіз отырып сол жерге Хуршеттің көзінше ержігітті шақырып алып, міне осылай біз екеуміз үлкен өмірге қадам басайық деп жатырмыз. Сол өмірде қарғыс болсын, өкпе болсын, ыза мені мазаламасыншы деген ниетпен бетімізді ашып алайықшы. Ержігіт, мен кешірім сұраймын, бірақ менің шындығым осындай еді деп неге айтпадыңыз? Неге оны Хуршеттен жасырып қалдыңыз? Ақыры ол барлық шындықты біледі. Хуршетке айтқым келген жоқ. Мен бәрін өзім шешіп алғым келді. Ол екеуміздің арамызда болған нәрсе болғаннан кейін Хуршетті араластырғым келген жоқ. Мен бұлай шығып кететін білген жоқпын барлығын. Біз екеумізде қандай әңгіме болды басында? Біздің былай келістік, Диана ханым. Мен жалпы өтірік айтқан адамға, маған өтірік айтқан адамға, мен екінші рет сенбейтін адаммын негізі. Мен оны басында ашып айтқанмын, егер сен маған осыдан кейін какой-то бір мелочь өтірік айтасың ба, мен содан әрі саған сенбеймін деген әңгіме болды менде. Сол үшін осы бұл уақытта өтірік айтпай келген маған. Бірақ қазір өтірік маған бұл жерде екеуің арасын не болған маған қызық болып тұрған жоқ. Маған неге өтірік айттың сен, құрбыма кеттім деп. Енді ыңғайсыздық туындағаннан кейін айтып отыр ғой саған, мен сені қатты жақсы көремін деп отыр, саған деген сезім білдіріп отыр. Сол нәрселердің барлығы шайылмасын, болмаса бір көңіл күйін бұзып алмайын. Мүмкін саған ержігітпен мен қазір кездесуге бара жатырмыз, жүр барамыз десе, мүмкін сен рұқсатын бермес пе едің деген сияқты мәселелер болған шығар ойында деген сияқты ғой. Иә, ондай нәрсе болды. Және де кездесуге мен тек қана ержігіт шақырған жоқпын, мен Ақботаны да шақырдым. Ақботаны? Иә. Ақбота өкінішке орай келген жоқ, тура сол моментте.
Ақбота келмегенін көріп, мен құршеттім осы сыртқа шығар балам деп ойладым да. Бірақ мұйым жұмыс жасамай қалыпты. Үшеуін кездестіріп, мен не айтам дедім да. Ақбота мен ержігітті шақырып алдым. Тем более, ораза ай келе жатыр да. Екеуі де бір-бірін қара ниетті адам, қара ниетті адам деп айта береді. Маған ол батты да. Орыстың бәрі менің кесірімнен болып кетті. Өзіңізді кінәлі деп санадыңыз. Иә. Екеуін де татуласқанын қаладым. Мен ержігітке айтқан болатын. Мен Ақботаны да шақырдым, бірақ ол келген жоқ деп. Сенбесеңіздер, Ақботаға звондап сұрасаңыздар болады, мен оны шақырдым. Ержігіт Ақбота туралы әңгіме қозғалды ма? Иә, дәл солай болды. Жалпы кездесіп қалған сәтте, енді не мақсатпен деп мен бірден сұраған кезде, кішкене қыдырыс болып тұрды да, мен Ақботаны да шақырдым деп айтты сөзінде. Мен кішкене түсінбей қалдым, не себеппен, не мақсатпен шақырдың деп сұраған едім. Жалпы енді ораза келе жатыр ғой, тура дұрыс айтып отыр. Жалпы бір-бірлеріңізге эфирдегі деген қатты кеткен жерлеріңіз бар, екеуміз жұп болып жүрген кезде. Жалпы менің де септігім, кішкене зиян тиген нәрселер бар ғой, соның барлығын дәл осы жерде, осы кездесуде үшеулесіп, шешіп сап, бір-бірлеріңізді кешірсеңіздер. Жалпы сол мақсатта шақырдым деп. Диана ханым, мен негізі бар ғой, бұл осындай әңгіменің болғанын негізі Нұржамалдың тарапынан менің ойымша ол дұрыс. Өйткені действительно Диана ханым, осы ержігіт пен Ақбота бір-бірлерінің тура беттерін жыртып, осы жерде білмеймін, Ақбота қандай бір жаман адам болып кетті. Е, хотя по факту Нұржамалдың кесірінен, Нұржамал өзі осы жерде айтылған әңгімелері шын болған жоқ, ал бұл жерде шырылдаған Ақбота ең соңында жаман болып қалды. Сондықтан да менің ойымша Нұржамал оның барлығын түсініп, иә, действительно, осы екі адам бір-бірлеріне сондай бір кек сақтамасыншы, менің алдымда ешбір реніш, ешнәрсе болмасын деп, сондай мен шақырды дегенге мен толықтай сенемін және де мен оны құптаймын. Мен де құптадым оны, Диана ханым. Содан кейін айттым, жалпы мен шорт кесіп айта салайын, Ақботаға деген ешқандай ренішім жоқ дедім. Ал Ақбота неге келмей қалды? Әлде ержігіт болады дегеннен ол бірден қашып кетті ме? Екеуіне де айтқан жоқпын мен. А, бір-бірінің болатынын сіз айтпадыңыз? Айтқан жоқпын мен. Просто андай случайно Ақботаға айттым, келші осы уақытта деп. Ол жауап бермеді біраз уақытқа дейін. Сосын оған дейін ержігіт келіп алған, сыртта тұрушы күтіп. Жана ханым, мына жерде Нурка. Қазір біз Ақботаға хабарласайық. Қаншалықты мүмкін енді қазір эфир барысында құрастырылып кеткен әңгіме болуы мүмкін ғой. Сол үшін Ақбота, егер қазір көріп отырсаңыз, біз сізге қоңырау шаламыз. Сіз өз телефоныңызды көтерсеңіз. Мен просто мына жерде таң қалып отырғаным, әлі енді қазір көңіл күйіңде болмай отыр ғой, бірақ барды бар, жоқты жоқ, маған не көрініп отыр, соны мен айтқым келіп отыр да. Сен просто үйленейін деп жатқан, тұрмыс құрайын деп жатқан жігітке вот сондай уже жағы қатынас жасап жатсында, хотя ол білет, ода тұрған не бар, мына жерде бір-бір жаман нәрсе, бір сұмдық нәрсе болған жоқ та, чтобы оны бір жасырып қалатындай. Оказывается, Хуршет білсе, оған несіне сен жылайсың, оны не үшін сен басқаларды ақтағың келеді, ал өзің мысалы Хуршетті қазіргі очередь бірінші орынға қоюың керек еді. Бірақ сен бірінші орынға Хуршетті қоймай тұрсың сен. Қазір бұл жерде ладно, сен барлығын айтқың келді, ал Хуршеттің көзін шығандай болдың. Ол жасыратын нәрсе емес, мына жерде білмеймін. Жоқ, Санжар, былай ғой, негізінде Нұржамал осы қатысушы отырғалы бері ержігіттің бойынан кәдімгі мұңды байқайды, өйткені өзің кек сақталғанын, сондықтан өзің кішкене ыңғай сезінеді олшы. Сондықтан бір кездесіп бір айтқысы келді ма, бірақ енді бір жағынан бір ержігіт деп кішкене бір өзінің үстінен бір кәдімгі бір жеңіл жүк түскендей болды ма деп ойлаймын да, Диана ханым. Өйткені осы кезге дейін жаңағы әлік қап айтып қала береді, негізінде осы жұп кезінде мен жұп болған кезінде, кезінде мен Нұржамалмен жұп болған кезімде деп кәдімгі бір мұңмен айтады. Мен бір кейде бір қарап қаламын, менде бір кішігірім психологпын ғой, енді өзім бір бетіне басып айтайын десем бір ыңғайсыз дос ретінде болды. Енді осы кездер енді бір кәдімгі бір үміткерлерді кемей кетті ғой ержігітке, бір бәрі жұп болсам ертерек үйлену керек еді маған. Жоқ, ізбасар қоя салшы. Кетіріңіздер, Ақбота байланыста. Ақбота, қайырлы күн. Алло, саламатсыз. Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қайсыздар? Эфирді көріп отырсыз ба? Иә, жаңа көріп қалдым. Сол мен тұрақта ержігітін алайын деп жатыр екен. Сізге Нұржамал хабарласып кездесуге шақырғаны рас па? Кеше кешкісін 9-дан аса, иә, жазған болатынсыз, кездесу керек деп жазған. Бірақ мен кездесе алмайын деп жүрмін, өзім жағдай деп жатырмын да. Аха. Сол себепті кездесе алмадым. Аха. Чем более өзім кетіп бара жатқан соң оған қорым болсамады шынын керек. Ал ол жерде негізі кездесуде тек қана Нұржамал емес, сізді ержігіт те күткен екен. Оған қалай? Оны мен білмедім. А, оны білмедіңіз? Иә, ол жалғыз болып шақырды мені. Мхм. Бірақ мына жерде менде бір сұрақ келіп тұр да. Нұрқасын
Қандай ойда? Иә. Жаңа ханым, былай айтыңызшы, ер жігіт қойды мақыл, қыз сасқалақтап қалған шығар, бірақ ер жігіт сен ақыл тоқтатқан жігітсің да. Сен ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін білесің, сен екеуміз тимөлі жұбы екенімізді білесің да. Қой, сенің маған хат менің тарапыма ескерту жасасаң, оны мен саған, біз екеуміз сәлем жүзу білесің, біз екеуміз 40 пышақ болып жүрген жоқсың, мен оны түсіністікпен қарайтын едім. Неге сондай нәрсе маған ескертіп айтпадың? Сен білесің ғой, біз екеуміз жұбы екенімізді. Ақыл тоқтатқан анамынау деп құршет артық кетпей қойшы, жарай ма? Мен саған былай деп айтайын, ашуың орын шығар, е, қызғанып отырсың, барлығын түсініп отырмын енді. Бағанадан бері сабырмен айтып отырмын саған. Болды енді, қоя сал, ақыл тоқтатқан деп тиіспей қой. Е, ақыл тоқтатқан жігітті. Мен бұл жерде бірінші айтпаған себебім, тағы да қайталап айтамын саған. Қыз өзі айтқысы келмегеннен кейін, сенің көңіліңді қалдырғысы келмегеннен кейін, е, кездесу болған жоқ деп бір айттым, мен де жауаптан қаштым. Дұрыс па? Мойындаймын оны нәрсені. Бірақ ортаға сүйрет шықты, е, мойындадық. Енді барлығы қалай болды, солай ғана айтып отырмын, болды. Нұржамал, сізге Ақбота сұрақ қойды әлі байланыста. Не оймен мені шақырдың дейді. Эфирді көрмеді ғой деймін дұрыс. Ақбота сұрап жатыр. Қандай мақсатпен, қандай оймен? Ақботаға айтқан жоқ, егер айтсам ол келмей қоятын еді, ер жігіт бар десемші. Сол үшін оның да ішінде бір қалып қалған бір реніші бар шығар. Маған да ер жігітке де. Соның бәрін ақылдасып сөйлескім келді. Реніштің бәрін сол кезде айтып. Диана ханым. Иә, дұрыс айтады. Тоқтаңдаршы, айта салайын. Ақбота связы ғой, как раз. Мен де білген жоқпын, Диана ханым. Енді Ақбота келетін білген жоқпын ғой. Мен уже кездесуге кеп қойған кезде ғана айтты да маған бетпе-бет. Жалпы Ақботаға айтарым, енді Нұрканың ниеті жалпы достастыру болып тұр ғой. Мен Ақботаға ешқандай ренішім жоқ, қайта рахметім бар. Болды. Ақбота, сізге ер жігіттің реніші жоқ. Алғысы бар екен, жарнамадан кейін Ақботаның ер жігітке айтары, ер жігітке ренжілумен жоқ па, және енді Хуршет, сіздің Нұржамалға деген сөздеріңіз. Жарнамадан оралды, қосылайық жобасы, ортада біздің тәтті жұп, той болуға жақын қалды, аз уақыт қана қалды. Бірінші той осы маусымдағы Хуршет пен Нұржамалда шығар бәлкім деп жүрміз ғой енді. Дәл солай жүре беретінде шығармыз, өйткені енді Нұржамал өз шындығымен бөлісті және бұл шындыққа барлығы сенеді деп ойлаймын. Расымен де кішкентай қыз болғаннан кейін, үлкен өмірге қадам басқаннан кейін өзге біреулердің реніші, қарғысы тиіп кетпесін, ертеңгі бақытты өміріме біреудің кесірі тиіп кетпесін деген ой ғой енді кішкентай ғана болып, бұған да ақылының жеткені қуантады негізінде. Бірақ қателігі Хуршет сізбен бөліспеген, ал сізбен бөліспеген ол сізден қорыққан, өйткені дұрыс түсінбей қалады ма, тағы да қызғаныш туындап қалады ма ер жігітке деген. Бірақ иә, расымен де Хуршетке айтып бірге бұл істі тындырғандары абзалырақ болатын еді. Енді сіздің қатты ашуланып отырғаныңызды көріп отырмыз, түсініп те жатырмыз, бірақ ашу үстінде қатты сөздерді айтпауыңызды өтінеміз. Сол, Диана ханым, айта кетейінші, Хуршет, негізі былай алсақ, осылай саған Нұржамал жақындаса, Хуршет осылай, мен Ақбота мен ер жігіт шақырдым, бір отырып сөйлесейікші, мен бір айтарым бар еді, сен қасымда бол десе, сен келісетін бе едің? Келісемін, өйткені Ақбота мен сөйлескен кезде мен келіскемін да. Айтты, Ақбота мен бүгін татуласайын деп жатырмын деген кезде келісемін. Біз ер жігітпен, мен түсінер едім, 40 пышақ болып жүрсек, ол қызғанып қалады деп, біз екеу ер жігіт екеуміз сәлемізді, не үшін мен қарсы боламын ол нәрсеге? Диана ханым, мен солға айта кетсем, негізінде шынымен де енді осы және Нұрка айтып отыр ғой, сонымен келіскіміз келеді, бірақ мен де мынандай ойлап тұрды, келісе алмаймын, себебі Нұрка әубастан басынан бастап жасырған кезде ер жігітте, иә, Нұрка айтқысы келмегеннен кейін мен де жасырып отырдым дейді. И уже шындық шыққан кезде Нұрка қалай айтты бар шындықты, ер жігіт тек қана просто сенің аузыңнан иә деп сонымен келісіп отырсын. И как будто әлі де ер жігіт сол жерде болған басқандай мәселе болған сияқты, сол шындықты айтпай отырған сияқты да. И және де Нұрка сен айттың, оны Хуршет құптамаушы еді, Хуршет білмейді дейсің, но бірақ Хуршет білемін деп отыр, Хуршет білген. И даже осы жерде жүрген кезде де Хуршетке айтуға болушы еді ғой саған, осы жерде жүрміз ғой, давай бір жарнама кезінде ма бір кезде осын хотя бы бір шығып ер жігітке екеуміз бір осылай түсіндірсек қалай, Ақботамен сөйлесіпсіңдер, Ақботамен осылай сөйлестік қой үшеуміз, е, енді ер жігітпен сөйлесейік, одан кейін екеуін бірге сөйлестірейік деп айтуға болушы еді деп ойлаймын. Қазір байланыста Ақбота, Ақбота мен ер жігіттің мәселесін шешіп алайықшы әуелі. Жарнамаға дейін Бота, сіз естідіңіз бе, жоқ па, ер жігіт сізге қарай ешқандай бір ашу, реніш жоқ, барлығын жібердім деп жатыр, дұрыс қой, иә, ханзада? Дәл өзі. Ақбота, енді сіздің Нұржамал мен Хуршетке және біздің ханзадаға айтарыңыз.
мен негізі ержігітке ешқанда ренішім, оны өктем жақта, ол жерде сол қанды ситуация болып, сол жерде шыққан, ашымен шыққан сөздер болды ғой, енді әркім шындығын айтып шырылдап. Енді қазір кім екені көрдіп, кім кімді алдағанын біліп отырмыз ғой, мен ержігітке еш өкпелмен, сен ол орадайы келе жатқандықтан, мен тек ержігітке сәттілік тілеймін болды. Ер жігітке өкпе наз жоқ. Енді Нұржамал мен Хуршетке айтарыңыз, Ботажан? Нұржамал мен Хуршеттің ара қатынасы ғой, осы жақсы болады, солай болады деп ештеңе айта алмаймын. Екеуі де бақытты болсын, тәтті жыл болып жүре берсін, өздерінің ойындағы мақсаттарына жете берсін, ол артық ештеңе айта алмаймын. Рахмет үлкен, Бот, аман жүр, бақытты бол. Саған барлығымыздың атымыздан сәлем жолдаймыз. Келе жатқан ораза қабыл болсын. Рахмет. Диана ханым, Диана ханым. Ау. Жалпы ата-анамнан бірінші кешірім сұрағым келіп отыр. Осылай тойға дейін асықтырғаным. Жалпы қазір той болмайды, той болады деп те айта алмаймын. Қазір мен ашу үстінде айтып жатырмын. Қоярға жер таппай жатырмын. Шынымен де мен өз-өзіме таңғалып отырмын. Мен мына жерде отырғаныма сөзің шындығы керек бар ғой. Әбден расында да көңілім қалды. Мен қазір барлығы үшін рахмет. Біз сіздің жақтамыз. Осы отырған барлығымыз негізі сіздің тарапты қолдап отырмыз. Сіздікі дұрыс, сіздің әр ашуыңыз қазір орынды болуы мүмкін, бірақ бір ғана өтінеріміз ашу үстінде ауыр сөздерді айтып тастамаңыз. Той болмайды, болды деген сияқты. Диана хан, короче, Нурка, барлық үшін саған рахмет көп-көп. Бұл жерде Хуршет кішкене сәл асығыстық шешім қабылдап қойған сияқты, өйткені бұл ситуацияға басқа ракурспен қарайтын болсақ, негізі Нұржамал мен Хуршет екеуі бір-бірін қатты қызғанады да, и соның ортасында екеуі бір-бірлеріне ренжісіп қалады қызғаныштан. Менің ойымша енді Нұржамал, наверное, бұл әңгімені өзі жеке дара ер жігітпен и Ақботамен үшеуі ғана сөйлескен қалады. Егер Хуршетке айтса, Хуршет те сол әңгімеге кірісіп, сол жақта бола ма деген мақсатпен, наверное, Хуршетсіз сөйлесейін деген шығар, наверное, деп ойлаймын менің ойымша. Ер азамат түсінеді демекші, әңгіме егер қыздың бұрынғы өмірі, бұрынғы ғашығы, бұрынғы махаббаты туралы қозғалған кезде, кез келген өзінің таңдауын сыйлайтын ер азамат бәрібір қызғанады. Оны түсіну керек. Қазір Хуршетті де кінәлау ол дұрыс емес. Ашу үстінде айтып жатыр, мен толық сенімдімін, бәрібір той болады, Нұржамал. Бұл жерде тек қана кішкене ашуы басылып, сейілген кезде сіздердің отырып сөйлескендеріңіз қажет деп ойлаймын енді. Хуршет те ақылды бала ғой, ол да сізді сүйеді, оған ешбіріміздің күмәніміз жоқ. Диана ханым, айтып жіберсем бола ма? Ер жігіт, мен саған айтқым келіп тұр, бағана осы тақырып қозғалғаннан бері қаншама жарнама өтті. Бір ретте еркекше барып, Хуршетпен сөйлескен жоқсың. Алдынан барып, қалай болды сен бір ауыз барып, сөз Хуршеттің алдына барып, бір ауыз сөз сөйлессең болатын еді. Сен маңайына да жолаған жоқсың, түсіндірсең болатын еді. Енді мына жерде отырып алып, сен қызғансаң, қызғанып отқан шығарсың деп айтып отырсың да Хуршетке. Қызғанатындай жағдай, егер араларыңда ешнәрсе болмаған болса, сендер бағана екеуің бір-біріңе қарап отырмай осы жерде бірден айтуларың керек еді. Бір-бірлерінің сөздерін сөйлеп отырсыңдар, мына жерде Нұрка екеуің отырып. Хуршет қайта мына жерде сабырлық танытып отыр. Хуршеттің орнында болсаң, ер жігіттен басқаша жағдай жасайтын едің. Енді қара Нона, иә, сөзің дұрыс шығар, сөзің төркіні дұрыс шығар. Мен енді кездесуге мен шақырған жоқпын бұл жерде. Мен өзім де білген жоқпын онда кездесу болатын, дұрыс па? Егер мен кездесуге шақырып тұрсам, онда Хуршетті де бірге шақырып, бір солай түсіндіріп, әдемілеп айтатын едім. Мен дәл қазір осындай нәрсе ұршығып кеткеннен кейін неге оған барып ақталған сияқты сәрекет жасау? Бұл жерде кешірім сұрау емес, жай ғана түсіндіре салу, өткені екеуі тойға дейін бара жатқан жақсы шынайы жұп болып отырғаннан кейін бір ауыз сөз сен айта салғаныңда тұрған еш нәрсе де жоқ, ер жігіт. Енді кешірім сұрау ол бөлек нәрсе. Мен оған не деп барам?
Жанахан, Нурка ренжиме, бірақ мен саған кішкене сеніп отқан жоқ. Өткендегі ержігітпен болған ситуация сияқты, сен тойға жақындаған кезде кішкене тоже қашып отқан сияқтысың. Себебі осындай кешірім сұрайтының бар болса, негізі оның алдында да осы жерде қаншама уақыт өтті, одан кейін де кешірім сұрап, ержігітпен сөйлесетін уақыт болды сенде. Және де жаңа Хуршет айтып отыр ғой, отношение тоқтайды деген кезде сен мүлдем қорқып отқан жоқсың да, ақталып та ештеңе істемей просто отырсың жылап. Жанахан, мөлдір қазір айтсайыншы, мына жерде өтіндік сіздерден, дұрыс қой, Диана ханым болып, мына жерде қатысушылар болып, ең басында осының өршіп кететін, осы жаққа дейін баратын сездіңдер, бірақ екеуіңізден біз өтіндік қой, басын ашып айтасаңдаршы, бірақ бір ужасты нәрсе емес қой деп сіздерден өтіндік, бірақ соңына дейін тұрып алдыңыздар. Қазір бұл жерде енді несіне ақталасыздар, біз басында өтіндік қой, осыны мойындайсаңыздаршы деп. Егер бізге бұл сурет келмейтін болса, сол қызметкерлерден, онда мүлдем бұл әңгіме көтерілмейтін еді, ортаға шықпайтын еді. Зухра ханым іштей тынып, іштей біліп жүре беретін еді, ешкімге айтпайтын еді, ешкіммен бөліспейтін еді. Екеу өзара шешіп алып, бәлкім Хуршет те білмей қалатын еді бұл жерде. Диана ханым, енді бұл жерде біз барлығымыз білеміз ғой, кішкене Хуршеттің эмоциональный, қызуғандықпен кішкене сөйлеп қоятын. Мен және де бұл жерде Хуршетті өте қатты түсініп отырмын. Бір жағынан ол ер азамат, өзінің сүйікті болашақ жарынан күтті да, бір андай адалдық жына мен шөп салу деп тұрған жоқпын, просто хотя бы бір ауыз маған ескертсе деп. Және де ер азамат тарапынан жаңа кешеден бері мужская солидарность деген мәселе болып жатыр ғой, ер жігіттен де бір сондай қадамды күтті да, и қазір ол бір өзін пустой место ретінде санап шығып кетті. Диана ханым, айта кетейінші, басқа-басқа ақерке той жақындаған кезде мынандай деп сен айтпай ақ қой. Біріншіден, екіншіден бұлардың махаббаттық нелерін көріп жүрік. Просто Хуршетке айтамын да, Хуршет ашу дұшпан, не дейді, ақыл қос, ақылың ақыл қос дей ма. Просто енді түсініп тұр, ашуын басып, кімнен кешірім сұрап, өзің келіп бұйыртса тойларын болсын дейміз. Жоқ, негізі айтып кетсем ба, Диана ханым, иә, жалпы негізі, жалпы иә, көріп отырық қой, бәрін көрдік, білдік. Енді Нурка иә, кішігірім өзінің ақымақтығымен ойланбай істеп қойған шығар, бірақ енді мына жерде шындық ашылды иә. Бір жалғыз ер жігітті емес, Ақботанды шақырған екен. Иә, Хуршетті түсініп отырмын жақсы. Егер Хуршеттің орнында болсам, мен де солай жасайтын едім, сөзін ашық керек Диана ханым. Бірақ енді Хуршетке айтарым, сәл сабырлықпен ақылға салсаң сол дұрыс болатын еді негізі. Диана ханым, менің ойымша бар ғой, бұл жерде Нұржамалдың Хуршетке айтпаған себебінің бірі, осы кей жағдайда Хуршет именно Нұржамалдың ішкі сондай бір сезімдерін түсінбей қалатын кездер болды. Мен осы жерде өзім де байқадым, Нұржамал жылап отқан кезде не үшін жылап отырсың дегенде, а негізі Нұржамалдың ішінде ондай нәрсе бар. Біреуге деген сондай бір жанашырлық, сондай бір жақсы қасиеттер Нұржамалдың бойында действительно бар. Және де бар ғой, енді мына жерде сөздің шыны осыған дейін есіме түсіп кетті да, ер жігітке үміткер келген кезде тағы бір әжесі қарсы болды ма, сол кезде мен ер жігітке айтқан болатын, ер жігіт неге саған именно ата аналар үлкен кісілер қарсы болады деп. Сонда ер жігіт өз өзін қалай сезінді деймін да, ол өте жаман нәрсе ғой, үлкен кісілер қарсы болады, өйткені үлкен кісілер негізі адамды танитындай адамдар. Сондықтан да Нұржамал оның барлығын сезіп айтты, енді кездескісі келді. Кей жағдайда өзінің бұрынғы жарыңмен жеке сөйлеспесең басқаша болмайды, солай ғана жіберуге болады. Ал білмеймін, енді Хуршет негізінде енді барлығымыз білеміз ғой, сол енді қазір айтып отырғаным бәлкім кішкене орынсыз болар, бірақ сіздердің тойларыңыз болмай қалған кезде барлығы бір ауыздан 100% тек қана ер жігітті ғана кінәлаған еді. Сен сондай адамсың, сен ұнамай қалдың әке шешесіне, сен Нұржамалға лайық емессің, сен Нұржамалдың теңі емессің деген өте бір сондай ауыр сөздер айтылды. Ер жігіт ол кезде расымен де махаббатқа бір басымен кеткені соншалықты, Тараздан өзінің анасын осы оқиғаға байланысты алдыртқан болатын. Анасымен өзі бір емес бірнеше рет үлкен кісілердің алдына барып қыздың қолын сұраған жағдайлар болды. Және соның барлығы Нұржамал енді уақыт өте келе сезініп тұр ғой, менікі қате болды, олай үлкен кісілерді араластырмауым керек еді, жай ғана осы жерге келіп мен ер жігітті болашақ жарым ретінде көре алмаймын, бізде таныстық тоқтайды, ер жігіт сен маған ренжіме десе, онда әңгіме дәл бұлай ушықпайтын еді. Бірақ ештен кеш жақсы, өзі жас болса да түсініп, енді алда Рамазан айы, ораза деп жатырмыз, соның алдында реніштің барлығын кетіріп осыны шешіп алу расымен де көп адамдарға үлгі болатындай көрініс негізінде түсінген адамға. Өте орынды айттыңыз Диана ханым, мен толық келісемін сізбен. Жалпы кеше де шешіп алдық, мен Нұржамалдың өзіне бетпе бетте көзбе көзде қарап тұрып айттым, ешқандай ренішім жоқ саған дедім, болатын нәрсе болды, кететін нәрсе кетті.
тек бақыт тіледім болды. Диана ханым, енді жаңағы мен айтқан версия қазір дұрыс емес екен. Мен дұрыс емес ойлап отырмын, негізі логикам дұрыс жұмыс істемей қалды. Бірақ енді негізі Нұржамал айтып отыр, біз полный картинаны енді құрастырып біттік. Нұржамал негізі ниеті түзу болған. Оны енді ақ бота да, ер жігіт те барлығы да енді дәлел ретінде бір-бірін сөздерін барлығы бір жерден шығып отыр ғой. Ал енді мен Хуршеттің жағдайын өте қатты түсініп отырмын, бірақ Хуршетке кішкене қазір көріп отырсам, мен сабыр деп айтар едім. Өйткені Хуршет енді боларсып болды, бояусыңды, біз енді оны өзгерте алмаймыз кешегі күнді. Сол себепті тек қана алдыға қара, екеуің қаншама бақытты кезеңдерді өткізіп жүрсіңдер әлі де. Бұның барлығы босқа кетпесін, тойға дейін жетіңдер, сәттілік тілегім келеді. Рахмет, Нучон. Индира ханым, сіздің сүйікті жұбыңыз. Иә, рас ол. Мен просто Диана ханым бірдеңке айтқым келіп тұр да. Осыдан бір-екі күн бұрын мен Нұржамалдың өзіне жақындап сұраған болатын. Маған тек шыныңды айтшы дедім. Өткен жақсы көретін болғаннан кейін сұрадым, сен ер жігітпен шынайы жүрдің ба дедім. Сол кезде бұл кісі мойындады, маған айтты, иә, менің тарапымнан да болды, мен тұрмысқа шыққым келмеді ер жігітке деді. Сосын мен айттым, мен өзім айттым, шынымен тұрмысқа қазір сен шығып бара жатырсың, сенің жүрегің таза болу керек дедім. Кешірім. А, демек ой салған сіз екенсіз ғой, Индира ханым. Өйткені адам деген, Диана ханым, мен өзім білем, тұрмысқа шыққан қыздың парағы таза болу керек. Бірақ мен білмеппін Нұржамалдың былайынан келіп Хуршетке айтпай кешірім сұрайтынын, мен оны даже білмедім. Егер Нұржамал маған айтқанда, мен мүмкін басқаша басқаша ойластырып беретін едім дейсіз ғой. Сізге басқаша айтып берер ме едім. Бірақ риза болып отырмын, өйткені не үшін мен өткен ер жігітпен де сөйлескен кезде ер жігіттің де мен аузынан естіген болатынмын. Иә, мен шыныменен Нұржамалға үйленгім келді деп. Мен өткені ер жігітті де жақтайтын көп нәрселер жақтап кетемін ғой ер жігіттің. Бірақ неужели осы жерде қанша сөздер тапталып атты ер жігіттің тарапына. Сол үшін мен Нұржамалдан сұрадым, сен шынайы жүрдің ба деген. Сол үшін мен саған риза болып отырмын. Еш мойма, сенің махаббатың жеңіп шығады деп ойлаймын. Бұйырса мен деп жандос қатысушылар түсінбей отырмын да, жап жас қызын неғып алдыға шығарып бәріңіз жабылып отырсыздар, жылатып. Негізі жоқ, барлықтарыңыз көріп отырсыздар. Біз мақтаватырмыз жандос. Жоқ, барлығыңыз көріп отырсыздар ғой, что полная картина енді шыққанын, что жақсы оймен келгенін. Енді қыз кішкене, жасы кішкентай болғаннан кейін может дұрыс түсіндіре алмаған шығар. Иә, иә. Бірақ енді Хуршетке айтатыным, кішкене сабырға келу керек. Енді ол бағанадан бері өтірік айтқан маған ұнамайды деп жатыр ғой. Бұл жерде екі адамның ортасын жақсарту үшін жасалған өтірік, ол өтірік болып саналмайды. Мына жерде келіп қызды тастап кетіп, жалғыз өзін бүкіл барлығымыздың алдымызға тастап қойып, мына жақта көрермендер кішкене түсінбей қалуы мүмкін. Диана ханым жалып кетсем болады ма? Хуршеттің істеген мына жерде кішкене дұрыс емес сияқты. Қанша жерден ашуланып тұрсаң да, қызыңды до конца алып шықса осындай жерде. Диана ханым, кеше сіз маған жаңағы ортада отқан кезде сұрақ қойдыңыз ғой, қай кездер жаңағы қулық нәрсе қолданып кетеді, болмаса арамдық деген нәрсе. Мен жаңағы осы кезде қолданып кетеді. Енді Нұржамалды кәдімгі пример қылсам болады. Мысалға ешқандай арам ой емес, ешқандай ұрыс болмас үшін кәдімгі ер жігіттің өзімен сөйлескені, міне осындай. Бірақ енді қарамайсыз ба, бәрібір ұрыс болды. Сол үшін шындық қашан да өтірік қулықтан да, шын қулықтан да, шын өтіріктен де қымбатырақ. Сондықтан Хуршет білсе бәлкім қазір мүлдем басқаша болар ма еді. Бірақ енді қазір барлығымыз өзімізше Хуршетке ақыл айтып жатырмыз ғой, білгіш болып. Енді ол кісінің жағдайын түсіну өте қиын, сондықтан біз де ол кісінің бір етігін киіп көріп үнсіз қалайық. Одан кейін өзі сабырға келгеннен кейін Нұржамалды да алып кетер, жұбатар. Сіздің айтарыңыз, Нурка? Иә, жаңа ақерке де айтып жатыр ғой, тұрмысқа шығуға қашыватсын деп ше. Мен наоборот тұрмысқа шығудың әрекетін жасап жатырмын, что ертең жолым ашық болу үшін ше. Енді Хуршетті түсініп жатырмын да, кетіп қалған. Мен Хуршетті шынымен жақсы көремін. Білеміз. Енді қазір Хуршетке және Хуршеттің анасына, білмеймін қай камерадан, Хуршет қателеспесем үйіне кетіп қалды деседі. Қазір сондықтан енді сіздің артынан баруыңыз одан да кешкісін эфирден кейін асықпай өзі сабасына түскен кезде сөйлескендеріңіз абзал. Ал қазір енді ол бәрібір көріп отыр, сіздердің фан парақшаларыңыз оған кесіп жібереді міндетті түрде. Сондықтан Хуршетке, Хуршеттің анасы Айнұр тәтеге айтарыңыз. Бағандан бері мойындамағаным үшін кешіріңіздер. Дәл осылай болып бітетін білген жоқпын. Шынымен ниетім таза болды, және де барлық адамның, ер жігіттің де, ақ ботаның да ренші қалмағанына өте қатты ризам.
Жәнде өзінің күнімді де түсініп отыр. Анасынан кешірім сұрайым. Дәл осында жағдай болған үшін. Жәнде Хуршеттен де кешірім сұрайым. Нурка, қайта сіз мұқтысыз, сіз өте батылғысыз. Өйткені мойындау керек, кезінде Ақбота әлі осы студияда қатысушы болып отырған кезде біз де талай мәрте ержігіт екеуін татуластыруға тырысқан едік, бірақ біздің қолымыздан келмеген дүние кішкентай ғана қаршадай қыздың қолынан келді. Көрдіңіз ғой, Нурка? Сондықтан енді бұл бір түйін шешілді. Енді сіздің алдыңызда, сіздің үлкен жолыңызда ешбір кедергі жоқ. Әлі-ақ бақытты боласыз, шын бақытты боласыз. Сондықтан қамжемеңіз барлығы дұрыс, уайымдамаңыз, жыламаңыз. Иә? Біз қайта сізді мақтап отырмыз, сізді түсініп отырмыз. Барайыншы дейді.